Шаншар театрының концерті болған кезде Уәлібек ағаның жаңа кабинетіне дейміз ба, гримеркаға кіріп амандасып қал жағдайын сұраған екенсіз. Қалай болды кездесу? Кездесу жақсы, жалпы аяқ астынан болған кездесу болды. Мен түстен кейін Шаншардың концерті болатынын түстен кейін ғана білдім, білген жоқпын. Содан қыздар жігіттерге звондадым, билет бар ма, мен барсам дедім. Сөйтем, келе бер, келе бер деді. Тез-тез сағат 4:30-да үйден шықтық та, 6:30-да кіріп келдік. Тіпті ештеңе алып үлгерген жоқпыз, бір ғана гүлімізді алдық. Сөйттім да, Уәкең, қайда екен, қайда екен деп есігін тоқылдатып, Уәке деп сырттан тұрып сөйлеп едім, Уәкең Жұлдызай деген кезде жүрегім жарылып кетті, менің даусымды әлі ұмытпапты ғой деп. Содан кірдім, амандастым, сөйлестім. Міне, Уәке ата. Асыл, кеттесін. Маман аты кім? Кім? Айсай. Атам жақсы деш. Вай, молодец. Молодец. Концертті көріп отырдым, қобалжыдым, жыладым. Оны бәрі жазып жатты. Ой, сіз қайттан келгіңіз келіп жылап жатты. Мен айтам, жоқ, ол бір әйел адамбыз ғой, эмоция ғой, бір сәттік. Әйел адамбыз, шығармашылықтың адамбыз. Мен енді Уәкеңнен сондай бір зәбір көріп, жамандық көрген жоқпын. Шүкір Аллаға. Бірақ енді кез келген адамда бір қателік болады ғой енді. Эмоция болады сол кездегі. Сосын адамдар көп түседі біздің қазақтың бір жаман жері. Ортаңа көпір салудың орнына сол көпірге бомбалар қойып кетіп, шетінен жарып кететіндер болады, қиратып сол көпірді. Оның бәрін жасады, бірақ енді біздің Уәкең мен менің арамдағы көпір бұзылмағанына көзім жетті. Мен айттым ғой Уәкеңе, сторисқа да жаздым, кім не десе де, сіз менің өнердегі әкемсіз. Өлсеңіз өліп кетіңіз, қасыңыздан кетпеймін дедім. Не істейсіз ал дедім. Сонымен болды. Енді көреміз, енді ары қарай көреміз енді. Неше жылдан кейінгі кездесу? Негізі жалпы менің Шаншардан кеткеніме 14 жыл болды. Ол екордада біз бір рет кездесіп, бір рет ұсыныс болып, қайтадан Шаншарға қайту керек деген ұсыныс болған. Бірақ ол кезде де сондай бір, алдында айттым ғой, бір өтір қоятын адамдар көбейіп кетті де. Содан кейін мен бармадым. Бұл енді бір 5-6 жылдың көлеміндегі кездесу ғой. Иә, 5-6 жыл деген біреуге ұзақ шығар, біреуге жақын шығар, бірақ мен үшін әрбір секунд санаулы, әрбір секундқа мән беретін адам болғаннан кейін мен үшін бұл ұзақ болды. Ұзақ жете алмадым, жеткізбеді ешкім. Үшінші адам ортаға түсіп кете берді, сондықтан мен аяқ астынан ешкімге айтпай бара жатырмын демей, тек балаларға звондап билет бар ма дедім, деп келдім де кіріп кете салдым өзім, болды. Үшінші адамды қосып сөйлесіп беріңізші дегім келмеді. Сондай жақсы көремін өзім. Не болса да отырып екі адам шешкен жақсы ғой кез келген нәрсені. Үшінші адам араласқан жерде ол жақсы болмайды негізі. Көңіліңізден шықты ма ол кездесу, жоқ әлі де айтылмай қалған дүниелер бар ма, уақыт аз болып қалды ма, бәлкім сіз үшін? Жоқ, мен ойлаймын барлығы орнымен деп. Бізге Уәкең екеумізге ештеңе айтудан қажет жоқ. Уәкеңде жүрек бар, менде жүрек бар. Біз бір сахнада көзқараспен түсінісіп ойнап жүрген адамбыз, сондықтан біз бір сәттік көзқараспен ақ Уәке қалайсыз деген кезде жақсымын ғой қызым деген сөзбен ақ екеуміз де бір бірімізді түсіндік деп ойлаймын. Сол жақсымын ғой қызым деген подтекстің астында мен бәрін түсіндім.